Елді мекендерде елеулі еңбек етіп жүрген әйелдер бас қосты. Ақтөбеде Қазақстан ауыл әйелдері форумының облыстық кезеңі өтті. Атырау, Орал, маңғыстаулық қыз-келіншектерді жиған кездесуде әйел кәсіпкерлікті туралы кеңінен айтылды. Шалғай елді мекендегілер форумды онлайн бақылады. Осымен 6-шы жыл ұйымдастырылған бизнес форум қонақтарын облыс әкімі құттықтап сәттілік тіледі. Форум аясында әртүрлі мәселе талқыға салынды. Кәсіпкерліктен бөлек ауыл мен қаланың жағдайы туралы айтылды. Нақтырақ айтсақ, инфрақұрылым, білім деңгейі, ақпараттың баяу жеткізілу сияқты талас тудыратын мәселе көп. Ауыл әйелдерінің әлеуеті әлі толық ашылмай отыр, дейді ұйымдастырушылар. Сондықтан алыстағы ағайынға ерекше қолдау берілуі тиіс. Оларды үнемі жаңашылықтан хабардар етіп, қолдан келгенше жағдай жасау қажет екенін алға тартты. Ұранымыз ол әр әйелге іс, елімізге табыс деп. Себебі әр әйелдің ісі болса, ол жанұя табыс болса, ол еліміздің дамуы деген сөз. Сондықтан осы 11 жылдың ішінде осы әлеуметтік жобаның аясында 65 мыңдай әйелдерді оқытып шығардық. 117-сі бүгін грантқа ие болып отыр. Биыл тағы 20 грант берілетін болады. Ол мынау аяқтарына тұрып кетуге өте жақсы нәрсе деп есептеймін. Форум аясында қатысушыларға бизнес негіздері, фермерлік дағдыларды дамыту және кооперация бойынша тренингтер өткізіледі. Түрлі саланың тізгінін ұстаған қыз-келіншектерге мемлекет бағдарламалар мен жемісті жобалар туралы өңір басшысының өзі айтып берді. Облыс бойынша 97-де 1 мың бірлік шағын орта кәсіпкерлердің субъектілерінің 48-де 3% жұмыс істеп тұрған шағын орта бизнес субъектілерінің 50% бүгін біздің әйелдер басқаруда. 2023 жылғы жаңа бизнес идеяларды жүзеге асыру үшін қайтарымсыз мемлекеттік грантқа 354 адам ие болды. Қорытынды шара ауыл әйелдерінің 6-шы республикалық форумы Елорда төрінде өтеді. Оған дейін өңірлік мәселелер осындай ашық диалог алаңдарында талқыланып, алдағы мақсат міндеттер айқындалады. Соның ең негізгілері әйелдер кәсіпкерлігін өркендету, өзін-өзі жұмыспен қамту арқылы ауылдың әл-ауқаты мен өмір сүру сапасын арттыру. Бұл мақсатта жекесін ашып, өз үлесін қосып отырған ауылдық кәсіпкерлер көп. Мен ауыл аманаты бойынша несие алған болатынмын, 5 500 000. Ол несиені мен қазіргі таңда өзімнің кондитер өнімімді шығару үшін пайдаланып отырмын. Мен осы кондитер өнімімен айналысқаныма 5 жылдай уақыт болды. Сол кондитер өнімін әрі қарай дамытып, ауылымның 1,5-ға жуық халқын қамтамасыз етіп отырмын. Қазіргі таңда қоластымда 4 жұмысшы қыз бар. Сол на мемлекеттің бізге беріп атқан, әр қайсымызға беріп атқан мүмкіндіктеріне, жас кәсіпкерлерді қолдап жатқандарына мыңда бір алғыс. Сол мемлекеттің қолдауының арқасында өркендеп жатырмыз негізі. Форум соңында облыс әкімі ауыл аманаты жобасы бойынша 5 ауыл әйеліне тауарлық несие сертификатын табыстады. Райгүлен Шыбай, Арман Досмағанбетов, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.